айтады қазір нормально қыз жоқ дейді. Менің бұған бір как-то бір нем бар, қарсылығым бар. Біріншіден, егер де шын дұрыс адам тапқысы келген болатын болса, адам бірінші дұрыс ортаға кіру керек. Негізі біздегі шариғи танысудың бірден бір негізі бұрын ұстаздар болғанда. Пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, мусордың арасындағы өскен гүлден абай бол дейді. Ол кім деген кезде жаман ортада өскен әдемі қыз бала дейді. Жаман ба, ауыр ма? Осындай бір абай атамыз айтады ғой. Сен оның мінезіне көзің жетпей көңіл берме дейді. Әкем айтады, сен таңдауға тырыспай-ақ қой дейді. Өйткені танып біле алмайсың бәрібір дейді. Қазақта бір сөз бар, бет ашылып кеткен дейді. Бет ашылып кеткен деген сөз, мысалға қыз бен жігіт болады ғой, бір-біріне құрметі кетіп қалғанда, слишком кетіп қалғанда екеуі ше бір-біріне кетші бар, сен бір нәрседе боқтайып жүреді да әйеліне ше. Әйел адамнан құрмет көрсе негізі ер адам негізі қатты сыйлайды. Все, любой ер адам сындырады, серьезно айтамын. Мысалы сонда ер адамға құрмет болса, әйел адамға не сонда? Қамқорлық. Все. Ассалаумағалейкум ұстаз, сенде. Уағалейкум ассалам. Бай, ең бірінші ұстаздармен подкастын ең бірінші жүргізіп жатырмын. Ұстаз бүгінгі жалпы енді ең басты танысу болсын. Иә. Жалпы атқаратын қызметіңіз қандай сіздің? Есім Әбілқайыр Мәдиұлы Жұматаев. Нұр-Мубарак университетінде оқытушымын. Исламтанушы, PhD докторант. Бұрын Нұр-Мубаракқа дейін ішкі саясатта, бір жағындай облыстық орталықтарда, жастар саясаты жанында бір шама уақыт жүрдік. Облыстық орталықтар басқардым. Негізгі бірінші мамандығым программист. Нұр-Мубаракқа түскеннен кейін исламтануды осы соңғы 11 жыл бойы осы исламтану саласына жүрмін. Қазір араб тілінен оқытатын орталығымыз бар, Адет Академи деген. Офлайн оқытатын. Плюс Нұр-Мубаракта осы қызмет. Жалпы бүгін ұстаз, мен андай сұрақ мені қатты мазалайды да. Үйлену туралы. Бағана қыз бен жігіттің бірге қалай қосылу керек, қалай шариғат деңгейінде, немесе бағана сіз айтып жатсыз, азаматтық неке, ол айтып отырсыз. Азаматтық неке көбінесе ол жақсы некеге емес, ажырасуға итермелейді дейсіз ғой. Сол туралы сұрағым келіп тұр сізден. Жалпы адам не үшін үйлену керек, бірінші сол сұрақтан бастайыншы. Адам ең әуелі жалғастырамау үшін үйрену керек дүниеде. Әрі қияметте оның некедегі келісімі жалғасады. Әрі дүниеде де қияметте оған жалпы әйел мен күйеу киім сияқты деп айтады. Сен денеңе ең жақын нәрсе киім ғой. Тура сол сияқты ең жақыны да сол. Сен жылытатын да сол. Сенің айыптарыңды жаңағындай ұятты жерлерін жауып тұратын да сол. Бір-бірін толықтыру үшін үйленеді адам жалпы, бірінші. Екінші мәселе, адам өзінің қажеттіліктері бар. Алла тағала кәдімгідей бойына салып қойған. Сол нәрсеге ләззат салып қойған. Сол ләззатты кей кезде біз некенің ішінен емес, сыртынан іздейміз. Әртүрлі бір видеолардан, көшеде кетіп бара жатқан случайный қыздардан, немесе тағы да басқа жерлерден. Оны біз заңды түрде іздеу үшін үйленуіміз керек. Бұл екінші мақсаты. Үшінші мақсаты үйленудегі адамның ұрпақ жалғастыру. Сен артыңнан салиқалы, жөнді, жақсы ұрпақ қалдырып кеткен уақытында, біріншіден ол сенің бір бақытың, өмірінің бір қызға бала деген дейді. Сен қызықты әр нәрседен іздей бер, жұмыстан іздей бер. Сен ол қызықты жаңағыдай мансаптан, атақтан, басқа нәрселерден іздей бер. Бірақ бірден бір үлкен қызығы негізі бала. Жас кезде ол байқалмауы мүмкін. Жас кезде жаңағыдай бір ұрду-дұрдумен, күліп ойнаумен, бір нәрселермен уақыт өте береді. Жандыра бересің, өртей бересің уақыттарыңды. Ал бірақ жаңағыдай сен балалы болған уақытта сен шынайы түрде жауапкершілігін сезініп, есейіп, ізіңнің жалғасып жатқандығын көресің ғой. Сондықтан осындай 3 себебі бар. Ауыр ма? Тым ресми емес па? Жоқ, нормально. Бізде просто айта беріңіз, на расслабоне айта берсеңіз де бар жалпы. Андай да, ең басында қыз бен жігіт кездесіп бастайды ғой. Енді қыз бен жігіт кездесіп бастағанда да қалай айтсақ болады, біреулер ресми танысады, біреулер бір какой-то ситуация танысып қалады. Бірақ та менің айналамда көп жағдайда қосылып жатқан қыз бен жігіттер, немесе үйленіп жатқан қыз жігіттер айналада жұмыс бабымен жүрген жора жолдастарымен, яғни жұмыстастарымен кездесіп, ақыр соңы үйленуге барып жатады. Жалпы сосын мынандай нәрсе достарымнан көп естимін, қызы жоқ достарымнан. Олар ақыл беруге күштірек па? Иә, айтады, қазір нормально қыз жоқ дейді. Менің бұған как-то бір нем бар, қарсылығым бар. Нормально қыз бар, негізі бар ғой. Нормально қыз дегеніміз қалай, ол как-то қазіргі таңда, қазіргі заманда андай одноразка деген сияқты бір нәрсе шығып кетті ғой. Клубқа бармайтын сияқты. Сондай сыңайдағы қыздар. Енді менің оларға айтар қарсылығым,
жақсы жар табу үшін сен неге жақсы адам болу керексің ғой біріншіден. Айналаң қандай, сенің де айналаңда сондай адамдар пайда болады. Мен енді өзім былай Алматыда жүргеніме 5 жыл болды ғой. Сол 5 жылдың ішінде мен уже 2-3 ортада болдым. Алғашқыда жаман орта деп айтайын ба не дейін. Екіншісі қалыпты орта, үшіншісі қазір Аллаға шүкір жақсы ортада жүрмін деп ойлаймын, өзімнің жеке ойым. Енді сол кезде ең бірінші ортада жүрген кезде менде андай адамдар болды көбінесе. Бағанағы сипаттағы адамдар, сипаттағы ер балалар, сипаттағы қыз балалар. Яғни сондай болды. Ол кезде енді жаман демеймін, өтті кетті, ештеңе етпейді. Сол кезде сондай болды. Менің көзіме андай адамдар көрінген жоқ. Сыпайы қыздар, күшті қыздар вообще өмірімде кездескен жоқ. Как только нормально ортаға өтіп бастадым, содан кейін бастап менің айналамда уже үйде тұратын қыздар пайда бола бастады. Аллаға шүкір қазіргі таңда менің айналамда ондай ешбір адам жоқ. Не ер адам да жоқ, не әйел адам да жоқ. Сол сияқты енді сол жігіттерге, яғни ана үйленбей жүрген кейбір жігіттер болады ғой, қазір нормально қыз жоқ деп андай сылтау айтып жатады. Енді сондай жігіттерге менің жеке өзімнің субъективді жеке ойым, ортаңды түзесең негізі нормально қыздар толып жатыр деп айтқым келеді. Ендігі сізге сұрағым андай да, сол ортаны табу үшін, яғни сондай қыз табу үшін орта дедік қой. Енді соған лайық болу үшін не істеуіміз керек біз негізі? Маған да жазып жатады кей кезде, жаңағыдай мысал ретінде Нұр-Мүбаракта жүрген болатын болсаң, біреулер менен сұрағысы келеді да, сіз Нұр-Мүбаракта оқисыз ғой, сабақ бересіз ғой, Нұр-Мүбаракта оқитын қандай бір жақсы қыздар бар ма? Мен айтамын, сен агентство емеспін ғой, сен ойынша қалайсың? Мен мысалы Нұр-Мүбаракта сабақ берген уақытта, так, сенің бойың қанша, жаңағыдай, сен атың кім? Давай мен сен жігітпен таныстырайын деп айтып жүремін ба? Сен қалай ойлайсың? Мен мұғаліммін ғой. Мұғалім болғаннан кейін мен мұғалім сияқты ресми сөйлесемін, мен оларға еркелетіп, жаңағы тиісіп, әзілдесіп отырмаймын ғой. Мен кәдімгі ресми тұрғыдан сөйлесемін. Мен қазір мен күліп ойнап отырғанымды көрсем, мүмкін кейбір қыздар таңғалатын шығар деп ойлаймын. Өйткені мен мейлінше қыз балаларға сабақ берген уақытта ресмилікті ұстануға тырысамын. Енді бағанағыдай адамдарға мен не кеңес беремін? Мысалы маған жазады ғой, қыз балалар жазады, мысалға айтады, біз қалай даже подход жасауды да білмейміз, біздің ортамызда ұят дейді да, жаңағыдай барып танысу, тем более өзі хиджабта болған болатын, сол қалай танысады дейді да. Мен екі жақсы жолын білемін. Айтайын ба? Менде ана осы айттыңыз ғой, хиджабтағы қыздар деп. Менде до этого хиджабтағы қыздармен танысу маған блок болатын андай. Қазір блок жоқ па, спокойно таныса бересің ба? Как-то танысу ол андай емес та, андай кел танысайық емес. Ол адам бір-біріне ұқсайтын болса, бір-біріне тең болып тұрса, іштей блок. Бұрында іштей кәдімгідей кел танысайық деп, немесе орамалдағы қыздармен танысуға болмайды дейді менде ішімде не болатын. Оказывается, орамалдағы қыздар тоже біз сияқты адамдар просто өздерінің шариғат бойынша әурет жерлерін жабу арқылы просто сондай сипаттағы адамдар. Менде бұрында андай болатын, орамалдағы қыздармен таныса алмай сүймей оған тең емеспін дейтін не болатын. Қазір танысу дейтін ол қарындас кел танысайық деген сөз емес. Адам істес болу, жалпы болашақта егер де мысалы ретінде әйелің хиджабта болған болатын болса, уже қазір блок жоқ дейсің ғой. А вдруг хиджабтағы болсын, проблема жоқ деген сияқты. Қызбен танысу деген қалай ол? Сенің мақсатың бір, ойың бір, қызығушылығың бір болатын болса, сен қандай қызбен болмасын, любой адаммен тіл табысуың өте оңай болады. Ол қайсақ болады? Бағанағы танысу ол тек қана қарындас, танысайық дегеннен тұрмайды деп ойлаймын мен. Себебі танысу ол просто история ғой, кәдімгі ертең болашақта да андай қызығып айтып отырған сияқты. Біз себебі әке шешемізден сұраған кезде сіздер қалай таныстыңыздар дегенде күліп отырып айтатын әңгімелер бар. И сол сияқты андай жаман да, әке сіздер қалай таныстыңыз, көшеде келіп жатқан мамаң дедім, содан танысып кеттім деген сөз емес. Ол какой-то бір историяны тұру керек сияқты. Сол сияқты қыз бен жігіт танысқан кезде как-то бір сондай бір қызығушылықпен танысатын болса, болашағы зор деп ойлаймын. Жалпы. Иә. Сіз бана енді сөзіңізді бөлгенім үшін кешірім сұраймын. Бана екі тәсілін айтсаңыз енді. Иә, сен жауап беру керек мәселені қозғап кеттің біріншіден. Бағанаға бірінші жауап берейін, кейін барып мен мына мәселеге жауап беремін. Біріншіден, егер де шын дұрыс адам тапқысы келген болатын болса, адам бірінші дұрыс ортаға кіру керек. Мысалға мен айтамын, біріншіден сен егер де мысалға орамалда қыз болатын болсаң, және де сен сәйкесінше намазхан, осы дін ұстанатын иманды адамға тұрмысқа шығамын десең, сен сәйкесінше мешіт жанындағы жамағаттың қатарында болуың керек. Мешіттегі апаймен таныс болатын болсаң, любой мешітте қазір сабақ беретін апайлар бар. Бар курстарына қатыс, тәжвид үйрен, бір қайырымдылыққа жиналып жатады, сонда бар. Сен егер де апай мысал ретінде танитын болса,
кейіннен барып мысал ретінде ол жаңағыдай өзінің жұбайына айтады. Сосын жұбайы мына жақтан жөнді бір жігіт іздейді. Сен көріп тұрсаң, жақсы бір адамын көріп тұрсаң, сен өзің итакта іштей оны біреумен таныстырғың келіп тұрады, ертең біреуге ұнап қалмасыншы деп ше. Негізі біздегі шариғи танысудың бірден бір негізі бұрын ұстаздар болғанда. Ұстаздар біледі ғой енді, отбасылар бар, әртүрлі орталар бар, нелер бар. Бір-біріне қонаққа барады, араласады, балаларын, қыздарын көреді. Сол уақытта мысалы үлкен ұстаздар басқа бір кісілердің үйіне барған уақытта ішіндегі әулетін көреді да. Мынау тәрбиелі әулет, оқыған әулет, немесе осындай жақсы тәрбие бере алады деген адамдар, осында мына қыз бар, мына жақта жігіт бар, барып әкесімен сөйлесе алады ол. Екі жақты кәдімгідей ресми тұрғыдан кәдімгі шариғатқа сәйкес кездестіре алады да, оларда ондай құқық бар да. Ал сен егер де көшеде барып таныссаң, сен кіммен барып танысасың? Білмейсің. Пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, мусордың арасындағы өскен гүлден абай бол дейді. Ол кім деген кезде жаман ортада өскен әдемі қыз бала дейді. Жаман ортада. Жаман ба, ауыр ма? Осындай бірақ ол сондай. Сен нені бағалай аласың көшеде кетіп бара жатқан кезде? Тәрбиесін бағалай аласың ба? Ладно, давай бір-бірімізді алдамайық. Көзбен ғана. Сен максимум оның жаңағыдай сұлбасын, фигурасын сендердің тілмен айтқан кезде бағалайсың, түрін бағалайсың. Все. Сен оның тәрбиесін ешқашан бағаламайсың. Мысалы, Абай атамыз айтады ғой, сен оның мінезіне көзің жетпей, көңіл берме дейді. Мінезіне, көркем мінезіне көзің жетпей, көңіліңді беріп қойма дейді, құлатып қойма дейді. Ер болады. Ер адамға қатысты айтылған әңгіме ол. Өйткені ер адам не нәрсеге құлайды? Қылығына құлайды да. Бір қылығын көріп қалады, еркелеп бір нәрсеге басқа қылып все, салам алейкум, крыша кетіп қалды. Рас қой. Сен басқа нені бағалай аласың? Ал бағанағыдай үлкен ұстаздарың болса, көргенді адамдар болған болатын болса, ол ата-анасына қарайды, тәрбиесіне қарайды, тәрбие көрген жөнді, әдепті, қызметті жасай білетін адамды көрген болатын болса, уже сенімен яқта сені көріп тұр. Мысалға сен барып курс алып жүрсің, условно мешітте я болмаса, мысалы ретінде ұстаздардың видеоларын түсіріп жүрсің. Мысалы мен сені уже танимын, көрдім, тәрбиеңді көрдім, ортаңды көрдім. Адам уже белгілі бір жасқа келген кезде адам тани бастайды ғой, более-менее. Түсінеді сен примерно сен қандай адам екеніңді. Мен мына жақта барған кезде көріп жүрмін, окей, мындай бір жақсы жөнді адамдар бар екен. И екеуін мен әке-шешесімен сөйлестіремін да, кәдімгідей ол қасына ағасымен я болмаса бауырымен келеді. Бауыры немесе ағасы ана шетте отырады, әкесі немесе мамасы ана шетте отыра береді. И сендер екеуің отырып алып сөйлесесіңдер. Жалғыз ба? Жоқ, жалғыз емес. Зина жасап қоюы мүмкін ба? Жоқ, әлбетте. Артық нәрсе жасап харқылдап күркілдеп отырмайтындығы түсінікті. Өйткені мамасы ана жерде отыр. Сен уже ол жерде по факту по делу сөйлесе аласың, келіп кездесіп бір-біріңді бағалай аласыңдар, жөнді жол ашылады да, көрдің ба? Сен бұл бірақ басы неден басталды? Бағана мешіт жағындағы жамағат болғаннан басталды да. Сол кезде уже ұстаздарың да саған екі жақты көріп тұрғанда, ұстаздар деген кезде андай емес қой, бір жеңге сияқты бүйтіп. Әркімді бір-біріне қоса беретін адамдар емес оларда. Оларда шынымен де лайықты адамдар көріп тұрған уақытта, мына екеуін лучше бір-біріне емес таныстырақ сөйлестіріп көрейік деген сияқты өзіне айтады, әке-шешесіне айтып, кәдімгі ресми тұрғанда бір-бірімен сөйлестіруге мүмкіндік пайда болады да. Сен андай көшеден тиісіп танысқан қызды ешқандай жерін танымайсың ғой. Екінші мен айтатын жолым, егер де сен мешіттерде тіпті бара алмайтын болсаң, сен тым болған кезде қайырымдылық қорлардың жұмыстарына аралас деп айтамын да. Волонтер бол. Хотя бы. Өйткені ол жақта енді мен кейбір кезде көремін, жаңағыдай біз қайырымдылықпен айналысып жүрміз ғой деп қыздар мен жігіттер араласып, қарқылдап, күлкіде бір-біріне еркелеп бір нәрсе қылып жүреді. Істеп жүрсің. Сен наоборот ол жерде өз-өзіңді дұрыс ұста, достойно ұста. Қыздармен жігіт болып деп араласып кетпеңдер. Істеріңді бөлсеңдерші болады орталарды бөлуге. И осы жақта сен уже примерно плюс-минус біреуді көресің. Сосын бар уже сен екі ортада ұстаздар арқылы, басқалар арқылы сен танысудың басқа жолдарын ашасың да. Сен айтып жатқан сөзінің ақиқаты бар. Адам дұрыс адаммен танысам десе, дұрыс ортаға кіру керек негізі. Сол ортаның бір белді мүшесі болу керек. Сол кезде саған да жаңағыдай дұрыс адамдар жолға бастайды. Бұл бірінші мәселе. Бағанағы сұраққа қатысты. Екінші жаңағы кейінгі сен айтып жатқан мәселеге байланысты. Ол просто хиджаб киген, бірақ олар да тура біз сияқты адам деген сынды. Негізі хиджаб жай ғана орамал емес. Ол адамның әурет жерін жабатын. Жоқ, ол тек қана әурет жерін жабатын киім ғана емес. Жоқ, мәселе ол емес. Хиджаб ең әуелі тәрбие. Мысалы бір кісілер болады, хиджаб киген, бірақ не бір түрлі лайықты емес бір істер істеп жүреді. Мысалға, ол адамды хиджабта деп айтуға бола ма? Болады. Бірақ оны хиджабта деп айтуға бола ма? Болмайды да. Түсінді ғой мен не айтқым келіп тұрғандығын. Осы туралы маған бір енді таныс
сестрам деймін ба, әйел адам айтты, короче, кім екенін айтпай ақ қояйын. Хиджаптағылардың барлығы жақсы адам емес, не дейді, хиджапта жүрген адамның ішінде бір сыр жатады дейді. Не всегда. Мына мәселені түсінуіміз керек. Хиджаб решающий бір адамның тозаққа немесе жәннатқа баратындығын бірте шешіліп қойды деген ұғым болмау керек. Ол әлде де болсын адам, ішкі руханияты бар, жан дүниесі, тәрбиесі бар. Мен сізге айтайын, хиджаб кию оңай емес. Серьезно, оңай емес. Мен анау Меккеде болған кезде ұзын не сатып алдым да, анау арабтардікіндей. Ол жақта күн ыстық, оны емін-еркін киіп жүре бересің, ол жақта спокойно жүре бересің онымен. Келдім, үйде киіп жүре алмадым ғой ананы. Аяққа оратыла бере ме? Жоқ, аяққа оратылғанда емес мәселе. Анау бізде как будто бір не сияқты көрінеді да, андай бір жат болып көрінеді да. Тақия киіп талпаның арасына кіріп көрдің ба? Көрдім мен тақия. Мен тақиямен жүрген уақытта мен сол кезде хиджаптағы қыздар түсіне бастаймын. Бүкіл назар сенде ғой. Ресторанға кіріп келе жатсаң, барлық көздері сенде да, кәдімгі бір подиумда кетіп бара жатқан ұқсап. 1, 2, 3, 4 деп жаңағыдай шатаспау үшін санап барып жүремін ше, анау аяқтан сүрініп қалмау үшін. Сен ойла, 24 сағат бірыңғай сондай зейінде жүру, 24 сағат сол нәрсеге сабыр ету, ол оңай емес. Ол кәдімгідей ерлік негізі. Біз ондай қыздарды айыптамауымыз керек, керісінше біз поддержка беруіміз керек негізінде ше, аға ретінде, бауыр ретінде. Бірақ ол деген сөз онымен флиртовать етіп бетіп кетуің керек деген сөз емес. И в то же время орамал кимеген қыздарды шеттету де жақсы емес. Яғни олар сен үйленуі мүмкін варианттардан сызып тастама сен. Олардың арасында тәрбиелілері болады да, мыналардың да арасында тәрбиесіз болуы мүмкін. Яғни сен негізгі өлшемді ол деп қойма, негізгі өлшемді сен тәрбиеге қарай қойды. Әлбетте бағанағы Алланың алдындағы парызын орындап жатқан адам ол үлкен құрметке лайықты негізінде. Алла үшін соның барлығын сабыр етіп көтеріп жүрген адам да. Бірақ ол деген сөз олар уже бір отклонениесінен немесе травмадан немесе бір нәрседен келіп жүр деп олай ойлама. Олар да кәдімгі адам. Бірақ в то же время ең әуелгі адамның діндарлығы сыртқы көрінісінен емес, ең әуелгі адамның діндарлығы ішінде. Ішінде. Мысалға бір жігіттер бар, өзіңде білесің ғой, жігіттердің арасында біреулер бар, постоянно тақиямен жүреді да, бірақ деп жаңағыдай бір сәл бір ыңғай киіп кетсе харамға спокойно кіріп кете салады, тақияны шешіп. Ондайлар кездеседі ғой. Ана бір не тиктоктан бір видео көріп едім, типа бір тақия керетін кім бір ұстаз айтты ғой, типа бір нәрсе дейді, тақиясын шешуін деп боқтап қайтып киіп алады. Сол сияқты. Сондай сияқты ғой, типа тақияны алады да шешіп жүреді. Сол сияқты неше түрлі адамдар бар. Яғни айтқым келгені адамдардың барлығы бірдей бір емес, әрі өлшемді тек қана киімге қарай қоймауымыз керек та. Сонымен қатар ол үлкен индикаторлардың бірі адам қаншалықты өзін Аллаға арнағандығының. Мысалға сен сақал қоясың ғой. Сен сақал қойып өсіре бастаған уақытта уже бірден бір белгі. Сен бағана сияқты сақал шешіп тастай алмайсың. Бір ситуация болып қалса. Ол сенің өзінің Аллаға арнағандығының бір белгісі да. Тура сол сияқты орамал да өзін Аллаға арнағандығының бір белгісі. Ол үлкен фактор. Бірақ сонымен қатар сен сыртқы бейнемен ғана шектелме деп жатырмын да. Оған да қара. Сонымен ішкі дүниесіне, тәрбиесіне де қара да. Сол кезде сен уже адамды табуды, тануды үйренесің. Бірақ мен әкемнің бір қысқа сөзі бар. Әкем былай дейді: сен тануға тырыспай ақ қой дейді. Өше берсін, ладно. Біз кете берейікші. Өше берсін. Әкем айтады: сен таңдауға тырыспай ақ қой дейді. Өйткені танып біле алмайсың бәрібір дейді. Таңдауға тырыспа, танып біле алмайсың. Иә, танып біле алмайсың. То есть сен бір-екі қарайсың, түрі сенің көңілінен шығу керек, сен қарауың керек, шариғат бойынша. Сен қарауың керек міндетті түрде, оған қарамай үйлене салуға болмайды. Сөйлесуге бола ма? Сөйлесуге болады. Көпшілік жерде кәдімгідей бағанағыдай жөнді жақсы хитба жасап сөйлесуге болады. Ал бірақ сен танып біттім, енді өмір бойы осындай болады деп ойлап қалмауың керек та. Ертең өзгеруі мүмкін ол. Сен мысалға менде бір сондай бір жағдай болды, мен айтамын, пәленше деген кісі мінезі қатты көркем керемет екен деп жатырмын да, сөйтсем айтады да, сен әзірге олай деп айтуға асықпа деп жатыр да бір кісі. Яғни сен 100% үйленген соң мынадай болады деп ойлама да. Сен қолыңнан келетін нәрселер не? Тәрбиесіне қарайсың, қаншалық тәрбие көргендігіне. Иә. Сосын барып сырттай жаңағыдай сен көңіліңнен шығып тұрғандығына қарайсың. Жаңағыдай сен ата-анаң уже басқа кісілер ол жайында ақпараттарды іздейді, жаңағыдай қай жерден шықты, кім не, бэкграундын қарайды міндетті түрде. Сосын барып болды. Әрі қарай тек қана тәуекел.
ұстаз танысу барысы, танысу процесі, яғни үйленгенде қалай болады деген еттік та. Енді мынандай нәрселер болып жатады көбінесе. Енді қыз жігіт болып жүрген кезде айтады ғой, ең бірінші Аллаңды таны, Аллаңды өте қатты жақсы көр дейді ғой. Бірақ та кей жағдайда Алладан кімді артық жақсы көресің, сол адамды айырам дейді ғой. Кей жағдайда жігіттер немесе қыз балалар махаббатқа ерік беріп, өзінің екінші жартысын дейін ба, әлде немесе кімді бағанағы екінші жартысын қатты жақсы көреді де, и сол кезде андай бір белгі болатын сияқты алладан. Екеуінің арасын бір араздастыра ма, немесе алыстата бастай ма, қалай айтсақ болады, екеуін ажыратып жібереді. Бұл сынақ па, әлде ол екеуінің арасында келіспеушілік па шынымен де? Алладан көруге бола ма деген сияқты. Жоқ. Ол жердегі мәселе мындай. Адам өз қарым-қатынастар, любой қарым-қатынастар, ол мейлі қыз бен жігіт болсын, жігіт пен жігіт болсын, белгілі бір кезеңдерден өтеді. Мысалға сен байқайсың ғой, жақын жолдастарың болады ғой, мысалы біз қазақта да көруге болады, бір-бірін боқтап, аузына келгенін айтып басқарып жүре береді. Оны радулар береді. Сен пәленшесің, сен түгеншесің, ақаға екеуі отыра береді. Соны бөтен адам айтсыншы, төбелесіп кетеді да анаумен. Оны қабылдау деп айтады да. Сен пәленше адамды уже қабылдап қойғансың да. Бұл қарым-қатынастардың почти что ең биік кезеңі да. Бірақ оған дейін бір кезеңдер бар да. Ол алғашқы кездерінде ынтызарлық, құмарлық. Сен бір қыз баламен енді ғана сөйлесіп танысмай қалған уақытта бүкіл нәрсесі қызық, бүкіл нәрсесі сүйкімді, көңілің алабұртып бетіп, кәдімгі екеулерің махаббат болып жүресіңдер. Конфетно-букетный период деп атайды ондайда. Алғашқысындай бір ынтызарлық кезеңі да. Сосын барып ол кезең өтеді, басылады. Хочешь с тобой или нет, ол кезең басылады. Сосын барып келесі кезең келе бастайды. Адамдар бір-бірімен тебісе бастайды, ұрса бастайды. Ұнамай бастайды. Шекаралар, уже қылықтары, бір жерлері шыға бастайды, бір нәрсесі шыға бастайды. Осыдан тебісу кезеңі болады. Андай бір-біріне минус айту кезеңі ана басталады ғой, бір-бірін көтермей артқа кезең. Сол бір-бірінің минустарын көре бастайды да. Бағанағы тема уже кетеді, артқа қарата эмоциялар. И уже сен минустарын басқадан, осындай ма? Көре бастайсың да. И осы тебісу кезеңі бар. Көбісі осы кезеңде айырылысып кетеді. Өйткені олар ойлайды, махаббат деген бағанағы бірінші кезеңі сияқты, ой, сол 60-ға 80-ге келгенге шейін сөйтіп бір-бірінің ынтызарлық өшпеу керек деп ше. Олай болмайды. Ол ересек адамның понятиесі емес махаббат жайында. Ынтызарлық басылатындығын қабылдайсың, сосын барып тебісу басылады. Тебісу кезеңнен өткен кезде қабылдау кезеңі басталады. Бағанағыдай уже кемшіліктерімен, басқасымен, бәрімен бірге қабылдай бастайсың уже адамды. Ол уже сондай, жарайды, құрсын, түсіндім, окей. Тамақ пісіре алмайды. Окей, ладно. Үйренер. Үйренсе үйренеді, үйренбесе ладно, өзім ақ пісіремін. Болмаса, мысал ретінде сені қабылдай бастайды. Жарайды. Білмеймін, не мәселе мысалға. Ақша көп таппайды, жарайды. Ақша көп таппайды, ладно. Болмаса, ол жаңағыдай не қылмайды, например, качок емес, денесі денелі емес. Ладно, окей, денелі емес, денелі емес, ладно. Тебісу кезеңдеріне саған тиісіп жүрген болуы мүмкін, саған качкаға бару керек деп. Кейіннен барып, мысалы, қабылдайды бәрібір. Қабылдағаннан кейін барып, ол нәрселер сен үшін нормально болып ұмытылып кеткеннен кейін барып, құрмет пайда болады. Бір-біріңді қабылдау и құрмет. Сен уже бағанағы уже кемшіліктерін бәрін қабылдадың, оларға үйренісіп кеттің. Осын ары адамға уже сәл болсын құрметің пайда бола бастайды. Жақ-жақтарын басқаларын көре бастайсың. Қайтадан. Сосын барып махаббат болады. Сонда құрметке құрылған. Бағанағы этаптан секіріп кетпеу керексің да? Өтіп кету керек. Сабыр етіп өтіп кетесің. Мысалға анау ата мен әжелерді көрген шығарсың. Осып бітеді дейді. Жүре береді екеуі, короче, ше. Түсіңіз ба? Бір-бірін қалдып таныды ол кісі. Белгілі бір деңгейде жас кезде ойлайсың, конфликт болса, все, бітті, біз бір-бірімізді жақсы көрмейміз, бізге айырылысу керек деп ойлайсың да. Ертең сен 60-70-ге келген кезде конфликт ол жай ғана конфликт екендігін және оны өтіп кететіндігін түсінесің да. Сондықтан уже бағанағы сияқты кезеңдер по-любому уақытша ше. По-любому уақытша. Адамның қарым-қатынастары бәрібір кезеңдерден өтеді. Бұған шариғат не дейді сонда? Не нәрсеге? Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай бір хадис бар. Әйелінің маңдайына қолын қойып, я Аллам, бізге бір-біріміз жақ жақтарымызды көрсет, жаман жақтарымызды жасыр деп айтқан дейді. Мысалы, сен жолдастарың бар ғой, сен бір-біріңе аузыңа келген сөйлей беруі мүмкін, басқа болуы мүмкін, бірақ сен оның осы сенмен кәдімгідей зәрін төгіп ерегіспеген да, например. Төбелесіп ерегіспеген да, сенмен ше. Ешқашан төбелеспегенсіңдер да бір-бірлеріңмен ше.
И сонымен қатар ол барып сен білесің күніне 3 рет біреумен төбелесетіндігін да, аптасына бірнеше мәрте точно төбелесіп шығатындығын білесің да біреумен, бірақ ол сенімен төбелескен жоқ қой. Сен оның ол жақтарын көрген жоқсың да, түсін ба? Қанша жыл дос болсаң да сен оның ол жақтарын көрмеген болуы мүмкін да, саған қатысты істемеген да, ызасын көрмегенсің, саған ызаланбаған, сен оған ызаланбағансың да, төбелесіп шығаннан именно, дұрыс па? Бірақ оның ондай қасиеті бар екендігі ақиқат қой. Тура сол сияқты ертең сен әйеліңмен өмір сүрген уақытта кейбір қасиеттер болуы мүмкін, жаман қасиеттер, бірақ Алла саған оны өмір бойы көрсетпей өтуі мүмкін да, саған қатысты именно. Біреуге қатысты ол істей беруі мүмкін, бірақ саған қатысты көрсетпеген болуы мүмкін ше. Мысалы ер мен әйел жұмыс істейді екі жақта, екеуі де бастық деп айтайық. Үйге келгенде ер мен әйел бір-бірімен махаббат, ал жұмыстан барған кезде екеуі де руководитель, бірақ сырттай қарасаң екеуі де бір ырылдап тұрған не сияқты, андай бір жек қойып жатады нелерін, сотрудниктарын. Мысалы сол сияқты ғой, типа саған көрсетпейді, бірақ әйел ол адам, или ер адам да сізге ол жаңға да көрсетпейді ызасын несін. Сондықтан егер сен өзіңе келетін болсаң, сен максимально жаман жақтарыңды оған көрсетпеуге тырысасың, оған істемеуге тырысасың, және де ол жаман жақтарын саған көрсетпеуге тырысады. Осы нәрсеге бастан келісесіңдер, соны сақтауға тырысасыңдар. Қазақта бір сөз бар, бет ашылып кеткен дейді. Бет ашылып кеткен, жұмбақ. Бет ашылып кеткен деген сөз, мысалға қыз бен жігіт болады ғой, бір-біріне құрметі кетіп қалғанда, слишком кетіп қалғанда екеуі ше бір-біріне. Уже бет ашылып кеткен деген сөз бір-біріне құрметтемей кеткенде, кетші бар сен бір нәрседе боқтайып жібереді да әйеліне ше. Анау әйелдік жағы күйеуіне бір нәрсе, сен ақ осы қоймайды екенсің деп шекара кетіп қалғанда араларында вообще ше. Слишком кетіп қалғанда, бір-біріне тым қатты артық кетіп қалғанда. Сонымен қатар кейбір паралар бар, өмір бойында қанша ұрысса да, конфликт болса да, бір нәрсе болса да, бір-бірін боқтамаған, беті ашып жыртысып не қылмағанда, артық сөз айтпағанда бір-біріне. Кейбіреулер ойлайды, неке махаббатқа құрылады деп ше, неке құрметке құрылады негізі. Құрметіңді неғұрлым ұзағырақ сақтап өте алсаң, соғұрлым сен семьяңды сақтай алдың да. Стрессовый ситуацияда сен құрметтің шекараларын жыртып жібердің ба, сен шандай пәленшесің, сен жеңіл жүрісті әйелісің деп айтып жібердің ба, болды, сен одан кейін барып қанша жерін татулассаң да, сен келесі стресста соны айтып жібересің да. Бет жыртысып кетпеу керек та, бет ашылып кетпеу керек та бір-біріне. Мынау былай айтайық, ер адам үшін махаббат ол құрмет. Түсін ба? То есть сен үйге келген уақытта сені құрметтесе, мысалға, кухняда тамақ істеп жүр, например, я болмаса өзінің бір сериалын көріп отыр, бір нәрсе қылып отыр, и шығып сені қарсы алса, ол құрмет белгісі ғой. Бірақ сен оны махаббат деп қабылдайсың да. Мысалға сен жұмысқа кетіп бара жатқан кезде, сені шығып жаңағыдай пальтоңды тазалап не қылып, костюмің нормально тағып шығарып салды ма, ол құрмет қой. Бірақ сен оны махаббат деп қабылдайсың да. Сен отырған кезде саған тамақ берсе, саған құрмет. Бірақ сен оны махаббат деп қабылдайсың. И еркектің махаббат тілі құрмет ше негізі. Әйел құрмет көрсе негізі ер адам негізі қатты. Все, любой ер адам сындырады, серьезно айтамын. Әйел ойлайды кей кезде ше, кейбір қыз балдар ойлайды, мен бір байқағаным, мен оны сүйіп тұруым керек деп ше. Мәселе сүюде емес, оған элементарно просто құрметін дұрыс істеп отыршы, любой еркекті сындырасың. Андай оппозицияларымыз бар ғой, бір-бірінен ұрысып шығады, бірақ та келесі күні ашуланып болып күйіндірсе де шығарып жүреді, ашуланып не істесе де бар кетіп бірді шығарып жүреді ғой. Но бірақ та құрмет көрсетіп тұр. Мінезі, эмоциясы ашуланып тұр, ренжіп тұр. Но бірақ та галстугын тауады, аяқ киім тамағын береді, главное, еще тамағын береді, алдына өйтіп қояды, теріс қарап не отырады ғой. Сондай андай халықты жеңгелеріміз бар ғой. Сол ғой. Бірақ та проблема шығарып жібереді. Құрметін білдіреді, бірақ та ренжісін айтып тұр тоже. Мәселе сол ғой. Сен қандай ситуацияға түссең де, главное осы құрметіңді жыртып тастамасаң екі ортадағы, осы шекарадан асып кетпесеңдер, в принципе ұзаққа барасыңдар иншалла. Мысалы сонда ер адамға құрмет болса, әйел адамға не сонда? Қамқорлық. Қыз балаға сен оның бүкіл шешімдерін өз мойныңа алсаң, мысалға менің кейбір қарындастарым бар, олар біледі. Қандай проблемаға түссе де, маған хабарласса, болды, одан кейін ол менің проблемам. Маған звондаған кезден бастап, ол проблема, ол менің проблемам. Ол проблемасын любой уақыт маған артып тастай алады. Сондықтан ол маған құрметі де сондықтан да. Сізге айтылғаны. Жоқ, ол білетті, любой қандай қиындыққа түссе де, оның проблемаларын мен өз мойныма аламын да. Шариғатта да сол байқайсың ба? Мысалға жұмыс жасау тек қана еркектің міндеті ғой. Асырау полный, тамақ табу, мысалға қыз бала уайымдамайды, қай жаққа барып жұмыс іздеймін, ол үшін мен қандай мамандықты меңгеруім керек,
рынок труда қалай болып жатыр, мен басшының настроениесі қандай болады, ертең кризис болып кетсе не болады, анау ешқайсысын уайымдамайды. Оның уайымы тек қана осы. Отбасы. Я кухням нормально, кстати, кухня маңызды. Мысалға, сен кухнясын нормально жақсылап істеп тұрсаң, үйге бір жылдық тамақты жинап тастасаң, холодильник толтырып, мысал ретінде элементарно ол өз-өзін безопасын сезіне алса, сен қамқорлық білдіре алғаныңның белгісі да. Ол өз-өзін безопасын сезіне алмады ма, сен деп еркелете бер, бірақ сен уже еркек емессің одан кейін. Безопасын сезіндіре алсаң, сосын барып сен, пожалуйста, сен одан құрмет күтуіңе болады. Өйткені ол сенің себебімен өзін безопасын сезініп отыр да. Түсін ба? Сонда ана қыз жігіт болып жүреді ғой басында. Енді сол кезден басталады дәм тұзы. Иә. Қыз бен жігіттің. Сол кезде қыз жігітке құрмет көрсете алса, жігіт қызға қамқорлық көрсете алса, ол уже жақсы нышанның бірі да. Иә. Енді мынандай сұрақ сізге. Екеуі қосылып бастаған кезде жігіттің оның қаржылай немесе материальный жағдайын жауап беруге міндетті ме, или жігіттің өз қалауы ма? Қыздың материальный жағдайына ма? Иә. Бағана да осы жайында рилс айтып кеттім ғой, есіңде ме? Ама подкастта қосылсын деген ғой. Мен мындайға сенбеймін ше. Үйленгеннен кейін барып жасаймын деген әңгімеге сенбеймін. Серьезно. Қазір істей алмаса да. Сен мынаны біл. Қазір қыз баланың шығындарын көтере алмаған адам үйленгеннен кейін барып та көтере алмайды. Сен қазір қыз баламен бірігіп төлеп жүрсең ресторанды, серьезно, сен ертең квартира төлеуің керек, баланың жаңағыдай памперстері бар, бірдемесе анаусы мынаусы. Сен реально аяқ астынан сен байып кетесің ба үйленген кезде? Байып кетпейсің ғой. Тура сол сияқты қыз бала да. Сен қазір егер де сен оның жағдайын жасай алмасаң, айтқан сөзіне тоқтай алмасаң, құрмет білдіре алмасаң, үйленген күні аяқ астынан құрмет пайда болып қалмайды. Сен ойлайсың ғой, ол саған құрмет білдіре алмаса қыз баланың айыбы деп ше? Әлбетте оның тәрбиесі де рөл ойнайды, бірақ сен өзіңді мойындата алмағанның бірден бір белгісі да. Сен шекараларын дұрыс қойған жоқсың, скорее всего. Сары шекаралар бар, қызыл шекаралар бар ғой, мысалға. Қызыл шекаралардан асырып алдың, например, сен. Сен оған позволять еттің да. Яғни ол деген сөз сен ұруың керек деген сөз емес. Бізде сондай бір стереотип бар ғой. На самом деле олай емес. Мынау егер саған ұруға тура келсе, айғайлауға тура келсе, сен осы үйдің еркегі кім деп айтуға тура келсе, скорее всего ол сен емес. Өзіңді қалай айтсақ болады, эмоционалды түрде агрессивно күшпен ешкім қалай айтсақ болады, хан бола алмайды деген сияқты ғой кезінде. И бір жағынан кейбір шекараларды біз слишком жоғары салып тастаймыз, бұны да ескеру керек. Енді осы теманы жалғасы ретінде айтып жатқаным ғой. Келесі бір екінші мәселе. Өйткені қазақта сөз бар, ханды халқы мойындаса да қатынны мойындамайды дейді. Сен түсінуің керек, бәрібір де сен былайша айтқан кезде үйдегі сен жаңағыдай жел шығарып диван алдында жатқан халіңді көрген адам сені бағанағыдай халықтың алдында костюм шалбармен көрген адамдай құрметтеуі қиын. Негізі әйел адам еркегін мойындаса бар ғой, еркек бүкіл жерде қопарып деген сияқты бар ғой. Иә, ондай да бар. Енді соған просто ондай кезде уже ол құрмет вопреки құрмет та, ешнәрсеге қарамастан құрмет. И бір жағынан біз енді қазір ондай көп ұстанбаймыз. Біз қазір үйленсек шайып кетеміз ғой, негізінде ше. Бүкіл кемшіліктерін бәрін ашып тастайсың ғой әйеліңе. Бұрынғы мен аталарымыздан, әжелерімізден байқаған көбіне ондай болмаған ше. Ер адам жұмбақ болмасын да. Жұмбақ емес мәселе. Біз қазір біз үшін әйел адам номер 1 да. Қалай сонда? Қызық бір әңгіме айтайын. Бауыржан Алиұлы ұстазбен бір рет машинаға келе жатырмыз. Осы үйленудің темасына байланысты енді біраз жыл болды оған. Әртүрлі нәрселерді мен айтып жатырмын, мен осындай бір семинар тренингке қатыстым, осындай нәрсе үйрендім ұстаз, осындай деп әңгіме айтып келе жатырмын. Сосын барып, ондай нәрселер қараса сен мындай бір мәселе бар деді да, осы темадан тема шығып кетті. Соған айтады, Әбілқайыр, сенің әйелің ағаң болып кетпеу керек дейді. Ағай аға деген сонда. Мысалға ағаң бар ма сенің? Мен туған ағам жоқ, былай двоюродной ағаларым бар. Енді әр әулет әртүрлі, біреулерді енді алыс ағалармен жақын араласады, біреулер жақын ағалармен қатты араласпайды. Бірақ сен негізі ағаң бар болса, сен ол саған поддержка бере алады да, опора бола алады. Сенің әлсіз моменттеріңді көре алады.
сен көз жасың шығып жатқан болатын болса, сен ағаң қасыңда болады да, иығыңнан қысып қоя алады. Ағада ол. Кейбіреулер әйелін аға қылып алады дейді. Типа поддержкасын ағалық. Иә, то есть оның өмірінде аға жоқ. Әйеліне келіп проблемасын айтады, әйеліне келіп өзінің әлсіздіктерін білдіреді, не қылады, басқа қылады, абыройын құртады да ол оның. Сен ағаң болу керек еді да. Сен қиналған, жылайын деп отқан сәттеріңде ағаң көру керек еді да. Сосын барып сенің осындай әлсіз тұстарыңды сені қолдап жіберу керек еді да. И ол уже сен әйеліңе ол әңгіме бармау керек еді. Әйелің сені мықты күйде ғана көру керек та, негізі қолдан келсе. Мен білем, ол оңай емес. Ол реально оңай емес. Бірақ лажы барынша ағаң бар болса, әйеліңе ондай нәрселерді көрсетпеуге мүмкіндік көбірек та. Сондықтан лажы барынша негізінде біз қазір әулет деген ұғым жоқ, байқайсың ба? Иә. Мысалға бұрын әулет деген әңгіме, сен бір семьяның ішінде пәленбай, бір үйдің ішінде пәленбай адам тұрып отырасың да, например, 8-9 семьяда, например, ағаң бар, біреу бар, жеңгең бар, пәленбай, түгенбай, көп та. Қазір бөлек кім десең, бөленің кім екенін де білмей жатады адамдар мысалға. Реально ғой. И сондықтан қазір бізге айтып түсіндіру қиын. Бірақ негізі әулеттің үлкен рөлі бар, и әулеттегі ағаларыңның өзінің рөлдері бар, әйелдің рөлі бар, күйеуінің рөлі бар. И сен әйеліңе мейлінше өзіңнің әлсіз жақтарыңды азырақ көрсетсең, соғұрлым сен абыройын сақтайсың да. Жалпы негізі әйелің білуіне бола ма, және де ол саған поддержка бола ала ма, кейбір жизненный ситуациялар бар, шынымен ағаңда болмай қалатын, басқа адамда болмай қалатын ситуациялар бар, енді амал жоқ. Амал жоқ, ол кезде сен әйелің көреді да. Бірақ қолдан келгенше осындай бір әлсіз, айыпты жақтарыңды әйеліңе көрсетпеуге тырыссаң, абыройың жоғарырақ болады. Иә, Алламен байланыс деген қалай? Мысалға, енді сен олай түсініп қалма, ол бір айып немесе күнә деп түсініп қалма, әйелің бір айыптарыңды немесе әлсіз қорқып жатқан моменттерді көріп қалса, ол норма. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ең бірінші мысал ретінде үйіне келген уақытта мені ораңдашы деген, не үшін орайды білесің ба? Адамды анау мысалы пажардан бір нәрседен шыққан адамдарды одеялға орап тастайды ғой. Не үшін одеялға орайды? Ол тек қана тоңу мәселесі емес. Адам өзін оранған кезде безопасын сезінеді екен да. Психологически не төгуші. Иә, енді сен прикинь, аят түсіп отыр саған. Сол кезде ең бірінші қасында болған Хадиджа. Мен өзіме сенімсіз болып тұрмын деген кезде қасында болған Хадиджа. Оның барлығы иә. Оның барлығын жоққа шығармаймын. Бірақ Хадиджа сияқты әйелдер де көп емес екенін білші. Кейбір адамдар тупо саған құрметін жоғалтып алуы мүмкін. Сондықтан мейлінше ондай айыпты, әлсіз тұстарыңды ағаларыңа қалдырған жақсы. Ағаның рөлі ол сені әлсіз моментте поддержка жасау. И екінші мәселе, мен не айтып жатырмын жаңа теманы? Так, аға, құрмет жалпы әйелден оның несі ғой? Үйге орағанда құрметің жойма деп. Иә, ұмытып қалдым, жарайды, басқа темаға қарай көшейік. Мен де қызық басымды қалыппын ғой. Иә, темадан темаға кіріп отыр ғой. Енді жарайды, қызық темаларға айта берейік. Давай, келесі сұрағыңа. Так, мен осы қызық вообще сұрақ туралы ұмытып кеттім ғой. Ол сондай тема, просто әркімнің өзінің рөлі бар да. И осы рөлдерін дұрыс атқарып отқан болатын болсаң, енді мысалы халықтың алдына да мысалы президент пижамамен шықпайды ғой негізі. Сол үшін келесіде президент кіріп келсе, сен уже атып тұрасың да. Тура сол сияқты негізі құрметіңді сақтай алған жақсы. Менше анау бір не бар ғой, Крестный отец деген бір кино бар ғой. Үйінде костюм шалбармен жүреді ғой. Бұрынғы кісілерде мен бір-екі сондай нәрселерді көргенше, үйінде сондаймен жүретінше. Кейіннен ғой, мысалы уже біздің нелермен көбірек көріп алсам, андай іш киіммен, жаңағыдай созылып кеткен бір майкамен, бір әсемен. Енді бір жағынан сен өзіңді комфортты сезініп жатқанның белгісі ғой енді. Бірақ сенің алдыңа мен қазір созылып кеткен майкамен, бүйтіп мына жерде сары ізі бар, іш киіммен жүрсем, сен де маған құрметің азаятын еді да. Сондықтан негізі қолдан келгенше әлбетте әдемі жүруге барынша. Иә, өзіңнің статусын сақтауға енді мейлінше. Бірақ енді ол деген сөз сен бөтенсіп кетіп, қайта-қайта кетіп, қатайып, ұрса беріп деген сөз болмау керек. Сен шын мықты болатын болсаң, айқайламай бағындырасың негізі. Неден сұрақтың қайдан шыққан есіме түсті. Бағана сіз айттыңыз ғой, типа рилста пайда болды дейсіз ғой, типа қыз балаға материалдық несін жағдай жасауға қазір бола ма деген сияқты. Енді мынандай сұрақ. Қызда кішкене феминизм болса ше, сәл ер балаға деген, мысалы айтып отырсыз типа еркек қазір істей алмайтын болса, ол ертең үйленген кезде де істей алмайды деген нәрсе бар ғой. Қыз балаларда менде қазір мынандай не бар. Мен қазір әзір келін емеспін, мен сенің әйелің емес, мен сенің қатының емеспін, мен бұл дүниені істемеймін. Или
кейбір нәрселер болады өтініп сұрайсың ғой, істеп бере қойшы дейді ғой, өзің істейші дейді, типа мен істеуге міндетті емеспін деген сияқты андай құрметсіздігін көрсетеді сол кезде, типа осыған сіз қалай не істейсіз, жауап бере аласыз? Жалпы қыз бала бағана сіз ер адамға не факт келтірдіңіз ғой, қазір істей алмаса ертең болашақта да істей алмайды. Қыз бала қазір құрмет көрсете алмаса болашақта да көрсете алмайды деген сөз ба? Иә, құрмет көрсеттіре алмасам деп отырсың ғой. Қазір құрмет көрсеттіре алмасам кейіннен барып құрмет көрсеттіре алмаймын деп отырсың ғой. Қара, мәселенің екі басын ашу керек. Біріншіден іске қарау керек. Кейбір істер бар, қыз бала шынымен міндетті емес оған. Сен ол кезде құрметтің негізінде немесе өтініш немесе басқа нәрселермен жасай аласың. Кейбір мәселелер бар, осыған міндетті жасауға. Кейбір нәрселеріне ол міндетті емес. Шынымен де міндетті емес. Басқасын ашуға. Иә, бізде шариғатта міндетті емес кейбір нәрселер бізде дәстүрімізде, ғұрпымызда міндет сияқты болып кеткен. Істемесе айыптап, ұруға шейін барып жатады. Бірақ сен қалай болғанда да бірінші сенің өлшемің ол шариғат болу керек. Өйткені қазақтың негізгі өлшемі шариғат болған. Кейіннен барып біз анау жаңағыдай кеңес үкіметінің мәдениетімен, францияның мәдениетімен, сіңірсен мәдениетімен, шала бір жаңағы дін атынан сөйлеп жүргендердің мәдениетімен бәрін араластырып жібердік негізінде. Бірақ таза сен егерде қазақтың нелерін қарасаң, жырларын, кеңес үкіметіне дейінгі сөйлеген сөздерін, басқаларын қарайтын болсаң, таза нөмір бірінші орында шариғат болған негізі. Көп жағдайда. Шариғат ұстанылмаған адамдарды айыптаған, бойында бұрынғы қалдықтары бар деп айтқан, Абайдың шығармалары жинаған 2-ші томында мына бір қысқа сөз бар. Қанша шариғат келгеннің өзінде де есіктің сыртына шығып жаңағыдай бір кекпір мен қазан тұратын сондай бір ескі дәстүрдегі адамдар арасында бәрібір де кездеседі деп айтқанда. Мысалы қазір алып қашуды типа адамдар неге көреді де андай дәстүр көреді, негізі ол дәстүр емес. Дәстүр емес, оған шариғатта негізі рұқсат емес. Рұқсат емес негізі. Таныс емес жат адамды алып қашу ол қылмыс қазір. Сен негізі қолын ұстауына хақың жоқ қой, сен оған қалай құшақтап кілемге орап алып кетесің сен. Иә. Алып қашу дейтін ол кезінде жеңгетайлардың келісіммен бір-бірін екеуін естіп алып қашу сыңай таныту арқылы просто мен алып қашып кетті деген хабар жеткізеді болды. Дәстүрдің бір бөлігі ретінде екеуінің жеке жақтың келісімімен болса болады. Дәстүр ретінде, ғұрып ретінде. Ал бірақ егер де сен танымайтын бір қызды шандай басына қап кигізіп алып кеткен болатын болса, қыз қалуға міндетті емес, сен оны алып кеткенің үшін негізі қылмыскерсің. Екінші мәселе, бағанағы теманы ар жағына ашып кетейін. Ол мәселеге қарау керек. Мысалы ретінде қыз бала айтқанға көнбей жатқан болатын болса, мәселеге қарау керек. Екіншіден сырттың әсерінен сақтану керек. Екі жақта қыз да жігіт те сырттың әсерінен сақтану керек. Өкінішке орай қазір семья үлкен атаканың астында ше, үнемі. Сынның астында да. Жоқ, атака жан жақтан ше. Мысалға қыз балаларға атаканы жасап жатқан феминизм. Келеді да жаңағыдай сен анаға міндетті емессің, істеме, сен оған қызмет қылуға міндетті емессің, сен оған жаңағыдай қосылуға міндетті емессің, анаға міндетті емессің, мынаға міндетті емессің. Инфобизнесмен әйел адамдар көбінесе типа еркегің нәскиін жума, сен өзің самооценкаңды құртып аласың деген нәрселер пайда болып жатыр. Типа. Сол атакалар да. Иә, осы атакалар. Феминизмнің атакасына қыз ұшырап жатады. Я болмаса подружкаларының әсеріне ұшырап жатады. Осындай атакада постоянно ше. Ер балаға мына жақтан атака, жолдастары тиісіп жатады, сен подкаблучниксің, кел мамасы кірісіп жатады семьяның ортасына, сен неге мен баламды бір демесе. Мына екеуі бейшаралар, екеуі просто бірге өмір сүре алмайды да, жан жақтан атака постоянно бір-біріне қарсы қою ше. Сен өз проблеманы шешкен жоқсың, бірақ бір айдаладағы қыз бен жігіттің екеуінің проблемасын шешуге тырысып жүрсің, екі ортаға кіріп кетіп ақыл айтып ше. Жақсы емес. Сен отбасын құрдың ба, қызсың ба, жігітсің ба, маңызды емес. Сен сырттың әсеріне ұшырамасайшы. Сенің отбасың сенің ұяң ғой. Құтқар оны сырттың осындай қыздыра беретін құлақты адамдардан мейлінше алыстыра болған жақсы. Ал сырттағы бір неге, мысалы еркек немесе әйелі біреу ұшырап болса, екінші шарты содан қорғауға негізі істеу керек қой да, әрекет жасау керек қой. Әлбетте, мынау біз енді дінмен жұмыс жасаймыз ғой. Аяқ астынан ештеңе болмайды. Бір какой-то біреудің несінен болады негізі бар ғой. 100%. Аяқ астынан өзімен бір нәрсе пайда болмайды негізі. Мысалы ажырасамыз немесе айырылсамыз деген сөздердің барлығы сырттағы бір адамның немесе сырттағы бір сындардың кесірінен болатын пайда болатын. Сыртта адам болады немесе өзі іштегі ақырында пісіп жүрген болуы мүмкін да. Ақырында сол ойда жүр, ақырында сол нәрсені бойына сіңіріп жатыр, бүгін тарс атылады да піскен кезде. Сондықтан жалпы өзі феминизм қызық бір идеология. Оны келесі бір неде айта жетеміз. Иә, мен айтқым келіп жатқаны, сен мынаны біл да, ол бүгін пайда болған нәрсе емес. Ол бұрыннан бар дейді.
бұрыннан бар. И уже батыста да кейбір адамдар уже одан шаршаған. Сен қазір как будто бір современный идеология болып көрінгендігіне алданба. Ол сен үйде күйеуің ұрмау керек деген сияқты сенің қалыңды уайымдағандығына алданба. Қанша осы кезге шейін марштар басқалар өтті ғой. Барсаң ЛГБТ-ның флагтары жүреді, транс адамдардың бір нәрселері жүреді, абортқа шақырулар жүреді. Интернетке кірсең, өкінішке орай саған ондай видеолар скорее всего шықпайтын шығар. Бірақ мен ағылшын тілді алаңдап отқан уақытта көп шығады. Мынау феминизм бірәсе анау ол нәрсені woke movement деп атайды. Ояну жаңағыдай движениесі қозғалысы деп атайды да оны. Жаңағыдай әйелдерге құқықтарын үйретеміз, бір нәрсе қыламыз деген сияқты ұрандар ше. Сол ұранға 10 жылымды арнадым, өкінем. Сол идеологияға еріп кетіп аборт жасаттым. Ең қатты өкінетін істерімнің бірі. Мен солай деп не қылдым, соған өкінем. Былай істеп семьямны бұзып алдым. Былай істеп бетіп өкім қалдым деген видеолар жетеді. Феминизм осындай бір сен жанашыр, сондай бір идеология сияқты идеологиямен кіргенмен ертең сен семьяңды бұзады. Балаң абортты алуға рұқсат деген идеологиямен бетіп кіргенмен датауа кей кез кәдімгідей бетіп ынталандырып жатқанын байқаймын ше соған. Ол сырттай сондай көрінгенмен ар жағында ақында бетіп келіп ЛГБТ-ны тығады, алып келіп мынаны тығады, транс бір нәрсені тығады, түген тығады. Мен оған еріп жүрген адамдарға оған ермеуге кеңес беретінім шын айтсам. Өйткені мен білем ол теманы қалай аяқталатындығын. Батысқа қара, реально қара. Сен анау не жағыңа қарама. Кей кезде сен құқығың керіп жатқаннан кейін сен жанашырың сияқты ойлап қаласың да. Не істесе дұрыс сияқты болып көрініп кетеді. Дұрыс жақтан ғана көресің ғой. Сен мынау жағында көр оның қалай екендігін. Оның соңы неге алып келіп жатқандығын. Жалпы негізі ол идеология бізде қазір жаңа болғанымен, бізге енді бір күш алуға, артылуға тырысып жатқанымен, оған негізі алданбаған шығарсыз. Жалпы бүгін сізге көп рахмет. Негізі кейбір білмей жатқан нәрселер көп таңғалып жатыр негізі бар ғой. Андай білемін деп жүрсем де негізі андай бір сұхбаттасайын деген нәрсе болды, бірақ та как-то сұхбаттаса отырып қалай айтсақ болады. Біліп тұрмын деген нәрсе, как-то білмейтін нәрселерім көп екен. Сізге Алла разы болсын, көп рахмет. Жалпы енді бүгін қорытындылай келетін болсақ, жалпы шариғат бойынша қосылу туралы, жалпы шариғат не дейді? Ең басты тату болу үшін құрметпен, ер адамға құрмет керек, әйел адамға қамқорлық керек. Сонымен қатар кім кімге міндетті, кім не міндетті емес деген нәрсені ашып айттық. Жалпы ер адам қазір істей алмайтын болса, ол болашақта істей алмайды дейтін ол шарт та кәдімгідей. Шарт деп айта алмаймын. Адам өзгереді, бірақ енді асылы сақталады көп жағдайда. Барынша шариғат сақтағанымыз абзал. Сосын енді бір нәрсені ұмытып кеткен сияқтымыз. Үйлену оказывается парыз емес, оказывается сүннет екен да, негізі да. Қара. Мен бағана сұрадым негізі. Үйлену сүннет негізі, парыз емес. Бірақ қай кезде парыз болады? Сен зинадан қашу үшін, зина жасамау үшін парыз болады екен. Мысалы, 22-ден асқан жас балаларға уже парыз екен. Ал оған дейін сүннет екен. Себебі сол кезде қайтсам болады, зина жасап қоятын вероятность көп болады екен. Өте көп. Қазір біздің орталарда өкінішке орай ол біздің әрбір істеп жатқан современный деген нәрселеріміз зинаға жол ашады көп жағдайда. Сондықтан меніңше ол нәрседен енді мен мысалы ретінде сен шын бір ғылым жолында жүрген адам болмасаң, ертерек үйлен деп кеңес беретін едім негізі. Үйленгенде береке бар дейді ғой негізі. Сондықтан енді қорытындылай келетін болсақ, жалпы үйленуге асығу керек. Бір-бірімізді құрметтесек, қыз бен әйел, егер мен әйел бір-бірін құрметтесе бақытты болады. Иншалла. Енді ондай оңай емес, бірақ енді негізгі принциптері сондай. Танысу жолдарын, ортаңды түзесең өте жақсы болады. Қай жағдайда, қандай жағдайда болса, доста болса да, жарта болса да, жұмыс болсын, болашағыңа болса да, орта болу өте көмегін тигізеді. Жалпы бүгінге осы, сізге көп рахмет, келгеніңізге, келіскеніңізге рахмет. Осымен аяқтайық. Рахмет.